Қазіргі кезде сарымсақтың емдік қасиеттерін білмейтін адам жоқтың қасы. Отаны орталық және Батыс Азия болып табылатын сарымсақ бүгінде көптеген халықтардың асханасына орын алған. Сарымсақ шекі түрде қолданылғанымен капсула және экстракт түрінде де кездеседі. Шектеулі мөлшерде пайдалы болғанымен көп мөлшерде асқазанға тигізер зияны бар. Сарымсақта кездесетін 200-ден астам химиялық заттардың адам денсаулығына пайдасы бар. Көптеген зерттеулерде сарымсақтың пайдасын жоғалтпас үшін шикі қолданған жөн десе, кейбір мақалаларда әртүрлі өсімдік майлары мен экстракт түріндегі сарымсақтың пайдасы көбірек болатын туралы айтқан. Қалай пайдалансақ та, сарымсақтың бактерияларды, саңырауқұлақтарды, паразиттерді өлтіретін, қан қысымын, қантын және холестеролды түсіретін, бауырды қорғайтын және қатерлі ісікке қарсы қасиеттерін айтпай кетуге болмайды. Сарымсақ қан қысымын, холестерол, триглицерид мөлшерін азайтып, жүрек аурулардың алдын алатындығы туралы зерттеу жасалған. Үндістанда жүрек ауруларымен ауыратын 432 науқасты 2 топқа бөлген және 3 жылдан кейін нәтижесінде сарымсақ берілмеген топта сарымсақ берілген топтан гөрі өлім дәрежесі 2 есе жоғары болғаны көрсетілді. Бұдан басқа антипаразиттік, бактерицидтік, вирустық, иммунитетті жақсарту қасиеті бар. Қатерлі ісікке қарсы табиғи көз, антиоксиданттар жинағы болып табылатын сарымсақ туралы бұл күндері біршама қызық зерттеулер жүргізілген. Шикі сарымсақты пайдалану алақанның қысу күшіне әсері жайында Тяньжин, Қытайда зерттеу жүргізілген. 3 апта бойы пайдаланылған сарымсақ ерлер мен әйелдерде қысу күшінің артқандығын көрсетті. Келесі бір зерттеу ғылым және спорт журналында жарияланған. Мақалада шынықпаған 46 еріктілерге жасалған зерттеу нәтижесінде сарымсақ капсулаларын пайдалану арқасында бұлшықеттердегі оттегінің жетіспеушілігін сақтайтыны анықталды. Және тағы бір зерттеуде сарымсақты үйде қуыру оның пайдалы қасиеттерінен айырмайтындығын және ең көп антиоксиданттық механизм стир-фрай сарымсақтан табылған. Стир-фрай терең табада көп мөлшерде ыстық маймен тез-тез араластырып қуыру. Ал сарымсақты жеген соң ауыздан жағымсыз иіс шықпас үшін шайнап жегеннен гөрі сорған көмектеседі. Түнде ұйықтағанда сақталып жинақталатын барлық қоқыс ауызға келетіндіктен ұйқыдан оянғанда бір тіс сарымсақты сорған жөн. Егер сөз болған мақалдарды толықтай оқыңыз келсе, дескрипшнға сілтемелерді қалдырдым, оқи аласыз.